Бармысыздар спорт сүйер қауым, хабар арнасы Америка Құрама Штаттарынан тікелей эфирде кәсіпқой бокс кешін сынады. Бүгін біздің жерлесіміз Жәнібек Әлімханұлы өзінің кәсіпқой бокстағы кезекті жекпе-жегіне шығып тұр. Дәл осы кездесуді сіздер тікелей эфирде тамашалап отырсыздар. Бүгін сіздерге қызмет ететін комментаторлар Айбек Қабылша және Асхат Жақаев. Ал міне қазір көзді ашып жұмғанша алғашқы раундта басталды. Қарсыласы өте тәжірибелі боксшылардың бірі, канадалық боксшы Альберт Аналонасе. Ал енді Альберттің кәсіпқой боксы сонау 2004 жылдан бері жүрген боксшы екенін айтып өтсек те, және сол аралықта 24 жекпе-жекте жеңіске жеткен бұл боксшының өте тәжірибелі қарсыласы екені белгілі. Жәнібекке сондықтан бүгін өзінің бар өнерін ортаға салу керек болады. Жәнібек дайындықта өте жоғары деңгейде өткізді. Дәл осы жекпе-жектің алдында қарсыласты барынша зерттедік және 90 раундтан астам спарринг өткіздік деп кеше оның пиар менеджері әрі Жәнібектің ағасы Берік Сұлтан бауырымыз өзінің осы дайындық алдындағы жекпе-жек алдындағы дайындық мәселесін жеткізген болатын. Ал ендеше осы қарсыласты барынша зерттеген Жәнібек бүгін осы кездесу барысында сол тактика бойынша жұмыс жасайтынына біз сенімдіміз. Здравствуйте, уважаемые любители бокса. Телеканал Хабар приглашает вас в Соединенные Штаты Америки, штат Калифорния, арена Чукчанси Парк. Здесь сегодня наш казахстанец Жәнібек Әлімханұлы проводит свой 10-раундовый поединок. Причем этот поединок сегодня проходит в рамках андеркарда чемпиона WBO в первом легком весе Джеймала Херинга и обязательного претендента Ламона Роуча. Так вот, наш Жәнібек Әлімханұлы проводит уже 8-й поединок в своей карьере. До этого наш казахстанец блестяще разбирался со своими оппонентами, выигрывал их уверенно. Ну и сейчас мы наблюдаем за Жәнібеком в поединке против канадца нигерийского происхождения Альберта Аналоносе. Накануне оба боксера прошли процедуру взвешивания перед боем. Этот поединок титульный за титулы WBC Continental Americas и WBO Global. Наш казахстанец обладает этими титулами, и, конечно же, нигерийцы являются претендентом на эти пояса. Так вот, казахстанец накануне взвешивания оказался тяжелее соперника. Наш боксер показал на весах вес 72,1 килограмма, а на уносе 71 килограмм и 6 десятых. То есть практически на килограмм оказался легче на уносе нашего боксера. Первый раунд такой был. Оба боксера присматривались, провели разведку, может, подсказывает тренер нашего Жәнібека, как нужно действовать в следующих раундах. Я так понял, больше боковыми ударами и проверять по корпусу, бить. И Жәнібек по прозвищу Казахстайл, его знают в Соединенных Штатах именно по этому прозвищу. Так вот, наш Жәнібек провел последний поединок в августе этого года в Лос-Анджелесе. В пятом раунде наш Жәнібек нокаутировал канадца Стюарта Маклеллана и защитил оба своих титула. Что ж, посмотрим сегодня, сможет ли наш Жәнібек защитить свои титулы. Давайте посмотрим. Ну а Жәнібек дебютировал на профессиональном ринге в 2016 году. До этого он выступал в любительском боксе. И впервые в 2018 году Жәнібек дебютировал в США, где на данный момент провел 5 победных блестящих поединков. Что ж, все мы знаем, что Жәнібек Әлімханұлы имеет контракт с Top Rank, с компанией знаменитого Буба Арума. Да, на него американцы делают ставку, они верят в него, в его потенциал.
это знаменитая компания, знаменитый промоушен, под эгидой которой проходят ведущие боксерские вечера. И очень приятно осознавать тот факт, что Жени Бек, Алимханлы является частью этих вечеров и показывает весьма-весьма достойный уровень бокса на международной арене. Я Жанибекке бізде сенеміз, барша қазақ елі сенеді, қазақ боксының, қазақ бокс мәнерін, қазақ бокс мектебін күл әлемге мойындатам деген Жәнібектің арманы асқақ, мақсаты биік және айқын, және сол мақсаттың жолында анық басып келе жатқан Жәнібек бұйыртса біздің баршамызды қуантып жеңісті ғұрынан көрініп чемпиондық белдіктерді бірінен соң бірін қанжығасына байлайтына сеніміміз мол. Қазір міне екінші раундтың алғашқы минуттарды артта қалды. Жәнібек қарсыласына еш шаршалаңда еркін көсілуіне мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Қарсыласты кез келген сәтте соққының астына алуға дайын. Қазір джеб арқылы тексеріп көріп жүр және реті келген тұста кроссторды да апперкортты да тиісінше дер кезінде жасап қалуға үлгеруде. Міне алла Альберт Аналунов сыбысы қазір тас қымал қорғанысқа бекіген, мүлдем алдыға ұмтылар емес. Жәнібек біресе шегіне жүріп, біресе алдыға ұмтыла жүріп, нағыз осы қазақ боксының мәнерінде жекпе-жек өткізуде. Қолды аяқта еркін қимылдайды біздің Жәнібек. Ал көпшілік қазақ стайл деген кезде бірден ол біздің қазақ боксының бокс мектебінің мәнері еске түседі. Ол қорғана жүріп шабылдай алатын, аяқта еркін қимылдай алатын, бірінші нөмірлі болып та екінші нөмірлі болып та, яғни әмбебап жұдырықтасу дәл осы ерекшеліктердің, артықшылықтардың қазақ боксындағы барлығы біздің Жәнібектің бойынан табылатынына талай мәрте куә болғанбыз. Ал міне Жәнібектің бұрышы не айтып жатыр екен, еске аламыз ба? Не айтылып жатқан дұрыс естиді алмадық. Жәнібектің жалпы бұрышында бүгін оның баптері Бадди Маккерт, сол секілді Катмен Рас Анбер және оның пиар директоры және ағасы Берік Султанда дәл осы бұрышта бой көрсетіп отыр. Ал міне қазір үшінші раунд басталған сәт, жалпы 10 раундқа жоспарланған кездесу. Оның барлық дистанциясында көріп қалуымыз мүмкін, себебі қарсыласы өте тегеурінді қарсылас деп айтып өттік жа. Канадалық боксшы міне осылай дәл осы екінші нөмірмен өнер көрсетіп, тек қана сол соққының санына емес сапасына жұмыс жасайтын боксшылардың бірі. Сондықтан Жәнібек қазір Альбертке өзін еркін сезінуге мүмкіндік бермеуге барынша тырысуда. Жәнібекте дәл қазір WBC тұжырымы бойынша 13-ші орында. Рейтингте WBO тұжырымы бойынша 13-ші орында, ал WBC тұжырымы бойынша 16-ші орында тұр. Бұл бар жоғы 7 жекпе-жектен соң үлкен көрсеткіш осындай жетістікке жету. Ал бұл жетістіктің барлығы сөгілген маңдай термен көптеген еңбектің арқасы. Міне қазір қарсыласты алға ұмтыла берген тұста бірден сериал соққылармен қарсы алды және тіке соққысы қазір Жәнібектің өтті. Міне енді Альберттің де
қорғанса ашыла бастаған тұс. Жәнібек бұл сәтте қалт жібермей бақылап жүр. Және сол қолмөнді, оң қолмөнді еркін қимылдайды, еркін жойқын соққы жасайлады Жәнібек. Альвертті қазір оң қолын сермек. Жәнібекке соққы жасап көріксіздің, бірақ Жәнібек бірден қолда аяқты қимылдап кетті, және бауырдан бір соққы жасап. Альберттің қорғансан оңай саңылау тауып отыр. Канадалық боксшы әбден зерттегені көріні бақты, жаңа айтып өттік қой. Жәлі жекпе-жектің алдында қарсыласты зерттей отырып, 90 раундтан аса спарринг кездесу өткізді біздің Жәнібек. Қарсыласы жәнді шыға салып, бұлай салатын бір ұрыса сұлап түсетін боксшымыз. Өте теге өрінді боксшылардың бірі Жәнібек жалпы осы кәсіпқой боксқа ауысқанда өзінің барынша мықты қарсыластарымен шығуға және неғұрлым ертерек чемпиондық белдік үшін жекпе-жек өткізуге мүмкіндік алуға тұрсатынын айтқан болатын және промоутерлермен келіссөздер жүргізген кезде біз осыны нақтылап тұрып ескерттік, талап еттік деген болатын. Жәнібектің өзі де оның жәрменшігі Берік Сұлтан да жиі пікір алмасып тұрамыз осы кездесудің алдында. Қазір Жәнібекке бұл раундты қалай өткізу керек екенін бұның алдында қарсылас қай жерде қате кетіп жатқан оның бапкерлері айтты. Ал Жәнібектің еншісіне дәл қазір WBC Continental Америка және WBO Global титулдары бар. Осы титулдарды Жәнібек бұдан да жоғары дәрежедегі белдіктерге ауыстыруға қол жеткізуге қазір барын салып жүрген боксшылардың бірі кәсіпқой бокстағы. Иә, бүгінде кәсіпқой бокс әлеміндегі қазақ жігіттерінің ел болашағы жарқын болады деп бокс мамандары күтіп отырған боксшылардың бірі Жәнібек Әлімханұлы, сол секілді Садриддин Ахметов, Иірім Нұрсұлтанов. Осы қатардан көрінеді. Өзге де боксшылар жалпы көп, қазір бірін айтып бірін атамасақ біздің боксшылардың жанкүйерлері айтып қоя бұйыра қоймас, себебі дәл қазіргі жекпе-жек дәл қазір өзінің Жәнібектің жекпе-жегін алады. Сондықтан Жәнібекке қатысты дүниелерді көбірек айтуға тырысамыз. Ал реті келген тұста біздің өзге де бүгінде мұқи тасып кәсіпқой бокс шыңын бағындырып жүрген жігіттерді тілге тиек етіп отыратынымызды ескерте кетейік. Ал қазір төртінші раунд барысында әлде жекпе-жек бір сарында бір мәнерде өтуде. Альберт Аналуносе өзінің қорғанысына сенімді, өзінің тактикасына сенімді. Ал Жәнібек дәл өз қорғанысты бұзу үшін қазір түрлі тактикаларды тексеріп көруде. Ал қазір міне тіке соққы өтті, сол қолымен жасаған шекеден сертіп үлгерді. Оң қолымен қазір жабарқылы қарсыласты қорғанысын тексеріп және шабуылға шығуға мәжбүрледі. Шабуылға шығып ұмтыла берген тұста Альбертті сол қолымен тосып алған Жәнібек қазір өзінің екі бірдей соққысын дарыта алды. Мүлдеме қазір канадалық боксшы өзінің қорғанысын ашуға құлықсыз, өйткені Жәнібектің жойқын соққыларын жақсы біледі, түсінеді. Жәнібек айтып өтті, жаңа бұған дейін 7-7-7 өткізді, және сол 7-7-7-тің барлығында жеңіске жетіп, оның үшеуінде қарсыласын нокаутқа жіберген. 26 жастағы боксшы
Бұны 2016 жылы 29 қазанынан бастап осы кәсіпқой бокста қадам басып жүр әзірге. Өзінің жоспар бойынша жекпе-жектерін біртіндеп өткізіп өзінің биік мақсатына асықпай анық басып келеді. Алдағы уақытта біз келер жылдары бәлкім Жәнібектің осы чемпиондық белдіктер үшін өтетін жекпе-жектеріне куә болып қалармыз. Бұл 2019 жылдың өзіндегі өткізіп жатқан 4-ші кездесуі Жәнібектің. Оның алғашқысында, яғни жылдың басында 2-ші ақпан күні Стивен Мартинсті техникалық нокаутпен өтті. Одан соң Кристиан Оливасты ұпай санымен жеңген болатын. Міне оның алдындағы, яғни тамызда өткен кездесуде 17-ші тамызда дәлірек айтқанда Стюарт Макклелланды нокаутпен жеңген Жәнібек қазір Альберт Анолонсомен болып жатқан кездесудің барысында осы бір жеңісті жол жалғастыруға барып жатырсуда. Оның міне қарсыластың қорғанысын қалай ашып салып қазір соққыларын дарытқан сәтіне куә болдыңыздар. Ал бұл бокс кешін топ рэнк өткізіп жатқан білесіздер, осы бокс әлеміндегі ең мықты бокс ұйымдарының бірі. Ал 5-ші кездесу басталды, бел ортасына жеттік. Әзірге Жәнібек өзінің бұл кездесудегі тактикасын енді қай мәнерде өзгертетінін көрейік. Бәлкім біз 10 раунд кездесуі көреміз, Асхат, қалай ойлайсыңыз? Әлде мезгілінен бір нокаут тіркеледі ма? Каждый раунд, на мой взгляд, здесь на вес золота. Для Анолоноса видно, что боксер нигериец действует уже вторым номером от обороны. И, на мой взгляд, в каждом раунде может случиться нокаут, потому что Жәнібек, на мой взгляд, уже полностью владеет преимуществом. Жәнібек, на мой взгляд, уже полностью, ну как, может языком обычным раскусил этого боксера. Я думаю, что Жәнібек сейчас нам подарит шоу и просто уже издевается над своим соперником. Смотрите, как он просто уже, мне кажется, играет на уноса. И Жәнібек здесь отрабатывает уже на свои какие-то задумки, свою тактику. В хорошей форме Жәнібек, двигается, очень подвижен. И видим, как Анауносы просто вынужден, даже находясь в обороне, постоянно передвигаться и боится здесь нигериец, что в любой момент случится нокаут. Хорошо провел предыдущие два раунда Жәнібек. Пробивает он оборону нигерийца легко, прямыми ударами по центру. Давайте посмотрим, и вот как здорово Алимханулы боковыми ударами достигает своей цели. Сейчас здоровски провел Жәнібека левой рукой. Радует, что Жәнібек не отходит, не держит на расстоянии и постоянно сокращает дистанцию, постоянно предлагает себя и постоянно активен и инициативу, по крайней мере, проявляет. Так нужно действовать. Посмотрите, каждый замах, и видно, что нигериец просто боится. Боится Анолоноса. Кстати, опытный боксер из Канады. 24 победы в активе. Лишь 2 поражения, 1 ничья. Всего 26 поединков в послужном списке этого боксера Альберта Анолоноса. Да, и просто, знаете, 8-й поединок для нашего казахстанца. А хочется, конечно же, отметить тот факт, что наш Жәнібек Алимханулы бьется в Америке с боксерами более опытными на профессиональном ринге. Да, здорово здесь Жәнібек увернулся от удара и провел блестящую серию из нескольких ударов по голове нигерийца. Да, боится Анолоноса. Боится начинать атаки. И постоянно на чеку находится нигерийц. Так вот, Жәнібек Алимханулы проводит поединки. Проводит поединки с опытными оппонентами. Мне показалось момент, что угол Анолоноса отказался от положения боя. Нет, нет. Но я вижу, что в углу нашего боксера царит спокойствие, уверенный. Вот давайте посмотрим, как действовал Жәнібек. Да, пытался огрызаться Анолоноса, но смотрите, как здорово здесь провел серию ударов.
троечку выдал наш боксер, и блестяще, конечно же, блестяще. Жанибек пока справляется с одноуносой. Пятый раунд. Подходим уже к экватору этого поединка. Прошу прощения, шестой раунд, пятый прошел. Да, мы уже перевалили за экватор этого поединка. Шестой раунд. И когда Алимханов отправит Алмоса в нокаут? На мой взгляд, точно будет нокаут. Да, Бек, отвечаю на твой вопрос, будет нокаут. Но когда, это уже решит наш Жанибек. Так вот, до этого Жанибек проводил поединок со Стюартом Маклелланом. 27 поединков, 27 побед в карьере Маклеллана. С Кристианом Оливасом провел поединок в прошлом году, 4 декабря, у того 16 побед. Затем был Стивен Мартинес, 18 побед. Вообще начинал карьеру Жанибек Алимханлы в 2016 году с Милтоном Нунесом. У того и вовсе 33 победы в карьере. Только в поединке с сильными боксерами можно прогрессировать, можно сделать себе имя. Жанибек, на него делают ставки в Америке. И, может быть, поэтому у него весьма неплохо получается. И Топ-Рэнк делает на него ставку, потому что он не боится проводить свои поединки с более опытными и сильными боксерами. Ну, на мой взгляд, он уносы по зубам нашего боксера. Алимханова может спокойно справиться, я уже об этом и до этого говорил. И, конечно же, мы уже видели, как Жанибек Алимханова отправлял нокаут. И сейчас, кажется, начинается тот момент, когда Жанибек может отправить нокаут. Он у носа выстоял, нигериец, выстоял. Крепко здесь голова, и он бы уже не оборонялся. На мой взгляд, может быть, только тренер, если выбросит полотенце, потому что, ну, на самом деле, очень сложные удары пропускает он у носа. И вот он нокдаун, первый нокдаун Жанибек Алимханова. Пробивает оборону Анауноса, и тот просто не в силах что-либо противопоставить, и он понимает, что пахнет жареным, пахнет нокаутом. Айбек, как считаешь? Я мне кажется, нокауттың иси шыққанда да кәдімгі көз алдымызға келіп тұр. Жәнібек, мен ойымша, бұл раундтың аяғына дейін қарсыласта жеңуі керек. Қазір бұрышқа тақалғанына Альберт ешқандай қашуға мүмкіндігі жоқ. Міне рефери кездесуді тоқтатты. Қазақ стайл Жәнібек Әлімханұлы өзінің кәсіпқой бокстағы 8-ші жеңісіне қол жеткізді және 4-ші нокауты. Иә, осы жеңіспен барша қазақ елін құттықтаймыз. Бұл біздің Жәнібектің жеңісінен, жарқын жеңісімен біздің қазақ елін, міне жексенбілік таңғиық сұңғиып таңертесінен хабар арнасына қосылған көрермендерді осы бір жеңіспен құттықтаймыз. Иә, міне қазір қайталау сәтінде бізге көрсетуде Жәнібектің қарсыласты қалай қыспақ қалғанын және бұрышта тұрып сол бұрышта қауіпті аймақтан шығармай осы бір тұстақ тәлтіреттей бастаған болатын Альберт Анауносы. Және міне сол нокауттың тіркелген сәті. Жәнібек Әлімханұлы әлем чемпионы, Азия чемпионы, Қазақстанның 9 дүркін чемпионы. Міне бұйыртса, біз осы кәсіпқой бокстағы Жәнібектің толыққанды осы барлық мықты деген ұйымдардың белдіктерін өз қанжығасына жасатқа сенімді. Ал міне Берік Сұлтан қазір қазақ стайлда және бір мәрте айтып қалды. Ал Альберттің көңілі күйі жоқ, өйткені тәжірибелі боксшы біздің жастай жалындаған Жәнібектің қарқынына шыдай алмады. Declaring the winner by way of knockout, still WBC Continental Americas and WBO Global Middleweight Champion, Kazakh style, Jannibek Alimhanuli.